Жұмыла көтерген жүк женіл, қауіпті індетпен күресте азаматтар барынша ұйымшылдық танытуда. Осы орайда Саманьон тәжік этномәдени орталығының бастамасын ерекше атап өтпеске болмаз. Ұйым мүшелері облыстық балалар ауруханасында жатқан кішкентай емделушілер мен коронавируспен күрес жүргізіп жатқан дәрігерлерге арнап ыстық тағам әзірледі. Барлығы 6 аспаз 150 адамға жететіндей палау мен жұқа нан пісіріп еріктілер арқылы беріп жіберді.